Саламатсыздар ма, құрметті студенттер! Бүгінгі тәжірибелік сабағымыздың тақырыбы кәсіпкерлік қызметтегі команданың рөлі. Оқытушы Қожымбаева Зарина. Бүгінгі қарастыратын сұрақтарымыз: кәсіпкерлік қызмет ұғымы, кәсіпкерлік қызметке әсер ететін факторлар, кәсіпкерлік процесінің қозғаушы күштерінің бірі кәсіпкер және оның командасы, тимбилдинг ұғымы. Тақырыпты оқытуда пайдаланылатын технологиялар: тәжірибелік сабағымызда алты ойшыл қалпақ әдісі, миға шабуыл әдісі, ассоциограмма әдісі, фишбоун әдісі. Кәсіпкерлік қызмет бұл үнемі түрдегі тәуекел жағдайларында тауарлық ұсыныс пен сұраныс өзара сәйкестікке келтіріліп отыратын экономикалық қызмет. Және де кәсіпкерлік қызмет бұл жеке дара бастамашылыққа, жауапкершілікке, инновациялыққа, кәсіпкерлік идеяға негізделген, пайда көруге бағытталған, кей кездері мақсатқа сай қызмет ретінде түсіндірілетін экономикалық белсенділіктің ерекше түрі. Кәсіпкерлік қызметке әсер ететін факторларға мыналар жатады: бірінші, өндіріс ресурстары; екінші, өндірісті қалыптастыру мен дамыту; үшінші, кәсіпкерліктің өсімін нарыққа шығаруға тиімді коммерциялық байланыстарды қалыптастыру; төртінші, нәтижесінде пайда табу. Кәсіпкерлік процесінің, кәсіпкерлік қызметтің қозғаушы күштері, бұл студенттер өзіміз көріп отырғандағыдай, ең бірінші кәсіпкер адам және оның менеджерлерінің командасы екен. Екінші, бизнесті жүзеге асыру үшін қолайлы мүмкіндіктің болуы. Ал үшінші, қажетті қорлардың болуы. Құрметті студенттер, жоғарыда атап өткендегідей, кәсіпкерлік қызметтің, кәсіпкерлік процестің қозғаушы күші кәсіпкер адам және оның командасы деді. Сіз тек дұрыс команда жинау арқылы қазіргі бизнес әлемінде маңызды нәтижелерге қол жеткізе аласыз. Егер бизнесті механизм ретінде елестетсек, онда оның жұмыс тиімділігі үшін оның құрамдастары өздерінің жеке міндеттерін жақсы орындауға міндетті. Осы қағидат бойынша бизнес команда құрылуы тиіс. Сіз өз айналаңызға қандай да бір салада өзіңізден де артық білімі бар кәсіпқойларды жинаудан қорықпаңыз. Дәл солай болғаны дұрыс. Есіңізде болсын, бәрін өз күшімізбен жасамауымыз керек. Ол үшін бизнес команда бар. Бизнесменнің аса маңызды қасиеттерінің бірі өз айналасына кәсіпқой адамдар жинай білу, оларды бір тұтас үздіксіз жұмыс істейтін механизм ретінде әрекет ететіндей ортақ мақсатқа жұмылдыра білу. Тек сонда ғана сіз моральдық қана емес, қаржылық қанағат әкелетін табысты стартап ұсталады. Барлығында біз кімбіз және қайда бара жатырмыз деген бірыңғай және бір мағыналы түсінік болуы тиіс. Стив Возняк пен Стив Джобстан тұратын Apple командасы дәл осы принцип бойынша жұмыс істеді. Возняк сауданы емес, компьютерді жақсы меңгерді. Сауда саттықпен Джобс айналысты. Возняктың техникалық білімі Джобстың бизнес көзқарасымен бірге әлемді өзгертті. Сонымен командамен жұмыс дегеніміз топтың жоғары тиімді жұмысын және ұжымды басқаруды іске асырудың негізгі құралдарының бірі екен. Кез келген табысты жұмыстың соңында мотивацияны және жұмыс істеу мен дамуға деген құлшынышты туғызатын топтық жұмыс тұрады. Адамдар арасында қарым-қатынас мекеменің гүлденуіне әсер ететін себептердің бірі. Нарықта белгілі бір орын алып, жақсы дамып келе жатқан кәсіпорындар көптеген жаңа әдіс-тәсілдер, командасына әдіс-тәсілдер қолданылады. Солардың бірі team building. Team building бұл ағылшын тілінен аударғанда команда құру дегенді білдіреді. Бұл ұжымды біріктіруге бағытталған белсенді демалыстар, корпоративті ойындар, тренингтер сияқты шаралар кешені. Team building не үшін қажет? Кез келген ұжым жұмысының негізі топтық рух, ортақ күш-жігер. Ұжым мүшелерінің санына қарамастан, ұжымды біріктіруге, қызметкерлер ортасында берік достық қарым-қатынасты және өзара көмек көрсету принциптерін құру болып табылады. Қарапайым тілде айтқанда, бұл бірге жұмыс істейтін адамдардың қарым-қатынастарын жақсартуға және нәтижесінде ұжымның жұмысы тиімділігін арттыруға көмектеседі. Оның мақсаттары мен міндеттері: топ мүшелерінің түрлі жағдайлардағы
жақсы қарым-қатынасты қалыптастыру үшін, ұжымшылдыққа тәрбиелеу үшін, қызметкерлердің мотивациясын көтеру және олардың арасында мықты байланысты орнату үшін, түсіністік пен сенімділікті орнату үшін, бәсекелестік сезімін алмастыратын өзара әрекетті көтеру, қатысушылардың назарын жекешеліктен топтық жұмысқа аудару үшін, бәсекелестіктен ынтымақтастық жағдайға өту үшін, және де жағымды көңіл-күй орнату үшін. Құрметті студенттер, тәжірибелік сабақта көптеген мәліметтер бердім деп ойлаймын. Мына әдіс-тәсіл арқылы сіздерді бағалауға рұқсат етіңіздер. Миға шабуыл әдісі. Төмендегі мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Бірінші, кәсіпкерлік қызмет деген не? Оны қалай түсінесіздер? Бизнесті қызмет пен кәсіпкерлік қызмет бір түсінік пе, әлде айырмашылығы бар ма? Екінші, кәсіпкерлік қабілеттілік төртінші өндіріс факторы екен, негіздеңіз, неліктен? Үшінші, нарықтық экономикадағы белсенді команданың кәсіпкерлік қызметті жүзеге асыру үшін қажетті шарттарды атаңыз. Төртінші, кәсіпкерлік қызмет пен коммерсант түсініктеріне салыстырмалы түрде талдау жасаңыз. Бесінші, Қазақстан Республикасында қалыптасқан кәсіпкерлік қызметтегі команданың алатын орны немесе рөлі қандай деп ойлайсыз? Өткен тақырыптар негізінде ассоциограмма атысы арқылы мына тақырыптар бойынша ассоциограмма жасаймыз. Бірінші, кәсіпкерлік қызметтегі команданың рөлі. Екінші, кәсіпкерліктің түрлері. Үшінші, кәсіпкерліктің ұйымдық құқықтық нысандары. Төртінші, кәсіпкерлікті мемлекеттік қолдау. Сіздерге үлгі ретінде ассоциограмма әдісінің үлгісі ретінде бір үлгі беріліп тұр. Соған қарап жасауларыңызға болады. Тақырыпты бүгінгі тәжірибелік тақырыбымызды одан әрі ашудың мақсатында тақырыптық видео көрейік. Команда мен жұмыс немесе тастар теориясы. YouTube-тан сіздерге ссылка жіберіп отырмын, соны көрейік ашып. Тақырыптық видеоны көріп болдық деп ойлаймын. Бәріміз және де 3 топқа сіздерді бөлемін. Осы 3 топқа 3 тапсырма беріледі. Осы тапсырмаларды фишбоун тәсіліне саламыз. Бірінші топтың тақырыбы. Тақырыптық видеоның түпкі мәні неде? Екінші топтың тақырыбы. Стив Джобстың ойымен келісесіздер ме? Үшінші топтың тақырыбы. Тастар теориясы дегеніміз не екен? Осы 3 топ бойынша 3 тақырыпты фишбоун тәсіліне саламыз. Бұл фишбоун тәсілі сізге жаңа тәсіл емес, алдыңғы сабақтарда да қолданып жүрген тәсіліміз. Студенттер, бүгінгі тәжірибелік сабақты қорытындылай келе, тақырыпты қорытындылап өзін-өзі бағалау үшін 6 ойшыл қалпақ әдісін ұсынып отырмын. Сіздер 18 студентсіздер, 3-3 студенттен 6 топқа бөлдім. Бірінші топ ақ қалпақ тақырыпта меңгерген жаңа мәлімет пен ақпарат туралы айту. Екінші топ сары қалпақ позитивті және конструктивті ойларын және ұсыныстарын білдіру. Үшінші қара қалпақ негативті ойлау, мысалы бұл орындалмайды, себебі. Төртінші топ қызыл қалпақ ішкі сезім, эмоция, сезінулер және тақырыптан алған әсерін айту. Бесінші топ жасыл қалпақ жаңа идеялар ағымын тудыратын шығармашылық ойларын ортаға салу. Алтыншы топ көк қалпақ жоғары деңгейдегі жалпы көзқарастарын білдіріп тақырыпты қорытындылайды. Осы 3 студенттен 6 топ ортаға ойларыңызды салып, бір-бірлеріңізді бағалайсыздар. Сол өздеріңіз бағалаған бағаны мен Платонға қоямын. Тәжірибелік сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.